Жапонияда хит болып жатқан осындай мүсіндерді өзіміздің суреттерімізбен қалай жасаймыз? Ең алдымен Googleға Gemini деп жазып, бірінші тұрған сайтқа кіреміз. Өзіңіздің аккаунтыңызбен тіркелуіңіз қажет. Және де мұнда промпт мәтінін енгіземіз. Ол мәтінді мен биодағы Telegram каналға салып қойдым. Және де өзіміздің полный ростпен түскен фотомызды жүктеп жіберетін боламыз. Gemini басқа жасанды интеллекттерге қарағанда өте жылдамырақ жұмыс жасайды. Міне, біздің фотомыз дайын болды. Дайын болған фотомызды тексеріп, жүктеп алатын боламыз. Өзіңіздің кез келген суретіңізді жүктесеңіз болады, немесе сіз мұғалім болсаңыз, өзіңіздің оқушыларыңыздың да мүсінін жасай аласыз. Ең бастысы, бұл сайт ешқандай да ақылы емес, тегін түрде қалаған мүсініңізді жасай аласыз. Ақпарат пайдалы болса, лайк басып, коммент жазып, өзіңіздің мұғалім әріптестеріңізбен бөлісіп қойыңыз.